құрметті көрермен, үміткердің таңдауы. Ноян. А микрофон сізде емес, е? Ала қойыңыз. Қателеспесем, сізге келген алғашқы үміткер. Е, алғашқы үміткер. Настроением күшті болып тұр. Енді әнде керемет болды, көңіл күй керемет. Осындай бір жақсы энергиямен ол кісі де тартылып келген шығар енді үміткер. Дайын сол сенем, е, дайын. Шақырамыз ба? Ақмарал. Ақмарал шақырамыз ба? Үміткеріме тиісуші болма. Ақмаралға айтып отырмын да заранее. А, не деп? Үміткерге тиіспе деп. Жоқ, Ақмаралды көрдік та жаңа прям қызғанып отырған орнына тұрмай отырып отыр сол жерде бір түйіп. Тұрды ғой енді бастысы қазір дайын. Ендеше шақырайық е, Ноян. Ноянның алғашқы үміткері келіңіз. Ойбай. Қатысушылар сабыр. Не болды? Жоқ, өте әдем үміткер келіп тұр Балаусақан. Соған таң қалып отырмын. Әлде. Я Балаусақан өшіре айта кетсем болам. Есіміңіз? Танысайық, есіміңіз? Есім Гүлнара болады. Гүлнара, қош келдіңіз. Қай жердің тумасыз? Жасыңыз нешеде? Мен жасым 36-да, Тараз қаласынан келдім. Тараздан келдіңіз, жасы 36-да. Жақсы, неге Ноян? Өйткені маған ұнады адамгершілігі, яғни өзіме ұнады да, жүрегіме жақын тартты. Ноян, сұрақ қой. Саумас ба, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сіз жасыңыз қаншада дедіңіз? 36-та. 36-та? Ноян, сіз нешедесіз? Мен өзім 24-те. Махаббат жасқа қарамайды деп ойлаймын. Махаббат жасқа қарамайды дейді Гүлнара. Бірақ енді сіз Ноян 24-ке ұқсамайсыз ғой сіз? Енді қаншаға ұқсайсыз? Үлкен көрінесіз. 35-ке ұқсайсың. Мен сізді, иә. Сізді 34-ке ұқсайсың деп жатыр. Сұрақтарыңыз иә Гүлнараға қоятын. Иә, осы... Осы уақытқа дейін тұрмыста болдыңыз ба? Ау? Тұрмыста болдыңыз ба осы уақытқа дейін? Иә, бір рет болған. Балаларыңыз бар. Балаларыңыз бар ма дейді? Бір балам бар. Ноян. Ноян. Сізді қызықтырған сұрақтар. Әлде қобалжып отырсыз ба? Қатысушыларға кезек берейік, е? Я енді Балаусақан, Ноян енді бірінші рет ортақ шығып отыр ғой. Сәл-сәл енді қобалжып отыр. Енді оны бәріміз байқап отырық. Қош келдіңіз деген келеді. Өте жақсы үміткер келіп отыр. Сіз отбасылық келіндік қызмет жасауға ойыңыз қалай? Жақсы қараймын. Ата енеге қызмет жасау деген сияқты. Жақсы қараймын, мен күйеуімді жақсы көріп тұрсам, әрине қарсы емеспін. Үй тіршілігіне қалайсыз, мысалы тамақ деген сияқты? Жақсымын. Жақсыз, иә? Гүлнара, сіз немен айналысасыз негізі? Мен медикпін негізі. Медиксіз, иә? Дәрігер болып жұмыс істейсіз. Бала босандырамыз, иә. Жоқ, Балауса ханым, енді жаңа Бекзат айтып отыр ғой, жаңа қобалжып жатқан шығар деп. Мен қобалжу деген нәрсені емес, қобалжу да бар, бірақ жас мәселесін айтқаннан кейін настроение түсіп кеткен сияқты ма? Бірақ енді бұл жерге Ноянға айтқым келіп тұр. Ноян бұл жақта енді таныстық алаңы болғаннан кейін танысып көр, бәлкім может жарасып кетеді, бәлкім уақып қалар деген сияқты. Ол нәрсеге қатты мән бермеймін. Иә, енді қош келдіңіз Ноян. Ояндан кішкене енді не андай көріп отырмын да, кішкене бір саслақтап қалды ма, бірдеңке болып қалған, нормально бәрі. Ноян, кішкене жиналсаң болады. Балаусақан, мен қойсам. Балаусақан, сұрақ қойсам болады ғой, иә. Енді жасы едәуір кіші енді сізден. Негізі осы Ноянға дейін өзіңізден кіші бір жігітпен ара қатынас болды ма? Иә, бұрын жүргем, үйленбей тұрып қатынас болған. Қанша жас еді аралықтар? 10 жас. Балаусақан, мен қойсам бола ма сұрақ? Мен қоя салайыншы, Фортуна. Я Фортуна. Гүлнара, қош келдіңіз. Жалпы сіз мінезіңіз қандай? Ноянға енді ашуланшақ, мінезі қатты қыздар ұнамайды, келмей ақ қойсын деген болатын да, сол мінезіңіз қандай екенін айтып кетсеңіз. Мен мінезім
қатты ашуланшақ емес, мінезім ауыр емес, ашықпын. Аға, енді гүлім, қош келдіңіз. Қош келдіңіз енді. Тағы шайрақ қой жіберейін айналайын. Андай ғой. Аласа бердім. Бұл жерде жаңа көріп атсыз алдына өлең айтып жатыр. Еще Ақмарға үміткер болып келген кезінде, оған қалай қарай, ешеуке бірге отыр деген сияқты қызғанбайсыз ба негізі? Жоқ. Ақмаралдан басқа сұрақ қойсақ, а? Қош келдіңіз енді. Біз мен сені бір жерден көрген сияқтымын да, былай блогермен ба, бір бірдеңе түсірмейсің ба негізі? Енді әлеуметтік желіде жүреміз, ол рас. Иә, онда әлеуметтік желіде белсенді болып тұрсыз, иә? Иә, енді бұл жерде мен бір TikTok-та көрсетейін деп бір хайп қуып үшін келген жоқпын. Өмірдің жарымды табу үшін келдім. Динар, сіз Instagram-да немесе TikTok-та белсендісіз, қай жерде? Иә, белсендім. Екеуінде де, иә? Екеуінде де. Ал қандай влог түсіресіз? Енді прикол сондай ғой. Әзіл? Әзіл, иә. Енді Ноян, сіз де блогерсіз ғой. Сауалдарыңыз бір сонда. Жоқ, блогер деп айта алмаймын өзімді мен. Негізі өзім жеке кәсіпкермін. Сіз айттыңыз ғой енді. Жоқ, жеке кәсіпкер. Енді кәсіпкер болып кеттіңіз. Жақсы, құрметті көрермен, жарнама бізде. Жарнамадан кейін таныстық қалай болады? Жас мәселесі кедергі болуы мүмкін бе? Шымылдық ашылғаннан кейін, шымылдық ашыла ма, жоқ па? Жарнамадан кейін біз. Жарнамадан оралдық, әзірге ортада шымылдық жабық, Ноян және Ноянға келген үміткер Гүлнар. Және де Жансая. Ноян шымен қызын жасын естіп тұр, ақ көт, бет ақ көтті ғой, бірақ уайымдама, жап жаса әпеттем қыз келіп тұр, сенен үлкен көрінбейді. Және сіз қош келіңізде деймін, Гүлнар, сізге сұрағым отбасы жайлы айтып кетсеңіз, балаларыңыз бар ма дегендей? Иә, отбасымда. Жаңа айтқан еді негізі. Бір балам бар. Иә, тұрмыста болдым, бір балам бар. Осы сұрақтың аясында бір сұрақ қояйын деген ғой. Жаңа мен қош келдіңіз, Гүлнар ханым, мен мына жақтамын. Жаңа айтты ғой, мен бір балам бар деп. Сол мынандай сұрақ болады, менде бір балам бар деп келетін кісілерге, сіз болашақта өзіңізді Ноянды, болашақта енді жарыңыз ретінде көрдіңіз бе, или болмаса ұлыңызға әке іздеп келдіңіз бе деген сондай бір сұрақ болып тұр. Екеуі де. Екеуі де. Ноян, сен соған қалай қарайсың, әке болуға? Өзге біреудің баласына әке болуға деген сияқты ғой енді. Сол негізі мен андай балалар мені өте қатты жақсы көреді. Егер де болашақта андай мен жарым болса, жақсы көріп қалсам, мен біреудің баласын бауға дайынмын. Ал Гүлнар, сіздің балаңыздың жасы нешеде? Балам жасы 4-те. 4-те, иә, қазір. Балзым ханым, осы жерде сұрағым бар еді. Негізі Гүлнар ханымға, егер де ертең сіздерде барлығы жақсы болып жатса, және Ноян сіздің балаңызға енді тәрбиелеу мақсатында бір ұрсып жерсе, сіз оны жүрегіңізге қатты қабылдайсыз ба, әлде сол нәрсеге жол бересіз ба? Толықтай ұрсса да, енді қандай тәрбие үлгісін алса да, сол нәрсеге жол бересіз ба? Иә, әрине, енді мен оны әке деп таңдап отқаннан кейін баланың негізі балаға әке тәрбиесі қатты керек қой. Иә, бірақ андай жанын ашып, шектетіп андай болмай ма? Жоқ, жоқ, ондай болмайды. Айнұр негізі айтып отқан дұрыс емес, өйткені мен ойымша баланы ұруға никак ұруға болмайды, өйткені изначально сен баланы травмировать етесің кішкентай кезінен. Дұрыс түсіну үшін сөзбен түсіндіріп, мысалы бір косяк істеді ма, дұрыс оны түсіндіру керек. Сол кезде балада травма болмайды. Айтып жатқан жоқ ма, айта салайын осы жерде. Просто анандай болады ғой, енді өз баласы болғаннан кейін бөтен адам барып ұрысқан кезде жанына батып кетуі мүмкін де, сол тұрғыдан, сол нәрседен өте аласыздар ма деген сұрақ қой түпкі мағынасы. Енді бұл сұрақ бір өте тым алысқа кетіп қалған сияқты. Балауса ханым, сұрақ қойсам болады ма? Бірінші біліп алу керек сияқты, иә? Қош келдіңіз, Гүлнар ханым, қош келдіңіз. Сен жаңа айтып жатсыз ғой, балам бар деген сияқты. Енді балаңыздың бұрынғы әкесімен араластырасыз ба, немесе өзіңіз араласып тұрасыз ба, алимент төлей ма деген сияқты айтып кетсеңіз. Баламның әкесімен араласпаймын да, алимент те алмаймын. Мүлдем. Жалпы ажырасуларыңызға не себеп болды білсек бола ма? Енді ол не болды да? Қызғұмар болды да. Көзіме шөп салып десем болады. Мен ондайды кешірмеймін. Иә, Арина. Иә, негізі мына жерде айтып жатыр ғой. Ноян әке бола аламын деп ше. Мен күмәнім бар деп айтайыншы. 24 жастағы бала қалай біреудің баласына әке бола алады? Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Негізі сырт келбетке келетін болсақ, екеуі жараспайтын сияқты.
Ноянға басқа қыз керек сияқты. Иә, осы жерде Аринаның сөзіне жан бар деп санаймын, өйткені Ноян келгенде өзін айта кеткен. Мен өміріме серіктесім, өмірдегі серіктесім, былай Самара Зитеге жақын болу керек, сәл спортқа жақын болу керек. Сіз сондай, Гүлнар, қош келіпсіз. Сізде ондай нәрселер қалай істе ұстаным? Иә, негізі айтқан болатын, иә, Ноян, міндетті түрде спортпен айналысқан. Балауса ханым, бірден айтып кетейінші. Иә, Гүлнар. Мен бұл жерде сразу кеп Ноян мен үйленіп кетейін деп тұрған жоқпын ғой. Бірінші танысып араласқым келеді. Я. Бірімізге ғашық болып кетеді жүрміз. Сіздің позицияңыз өте дұрыс. Просто сіздің өмірге деген қалай сіз, білмеймін ғой, қалай ұстанасыз. Бізден апмер Ноян спортсмен болып айтқанда, әр уақыты онда режиммен, әр уақыты тұрады, ұйықтайды, өзінің уақыттары бар. Сізде қалай? Мен де сол азамен тұрамын. Жоқ, мен осы жерде Мансурда ойласам, мен осы жерде. Негізінде осы мен қатысушыларға түсінбеймін да, осылай үміткер келген кезінде не үшін сразу бір негативтен бастайсыңдар деймін да? Неге? Әп-әдемі қыз келіп тұр, әп-әдемі жарасып тұрсыңдар айтады ғой, тең-теңмен, тізе қабымен деген сияқты. Әп-әдемі жарасып тұр, денелері де бір бірге келіп тұр. Аузынан жақсы сөздер шығып отыр ғой. Иә. Бақыт деп айтамын саған. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, мен жаңа Мансурдың сөзіне тұздық қосып кетейін. Мынандай, біздің Ноян, біздің көзқарасымыз қандай? Ол жүріп қалған, қыдырып қалған, ол әзірше ол біреудің баласына әке болатындай жағдай емес. Иә, бұл жерге келесің, қызбен танысасың, одан кейін тоқтататын шығар. Бірақ сіздерде жас мәселесі бір 2 жас, жарайды 5 жас болса жарайды дейтін еді. Просто бұл жерде кішкене 12 жастау болып, ұзағынан болып тұр да. Бұл кісі отбасы құруға келіп тұр, жарайды баласына әке іздеп тұр. Бірақ білмеймін, таңдау. Жоқ, бұл жерде айтқан андай да, бұл жерде мәселе мынандай. Бекет, бекет. Айтшыңыз бауырым, айтшыңыз. Жауап беріп жіберейін. Бекет деп отыр. Жауап беріп жіберейін да, нағылдың ашына. Осы жерде андай да, айтып жатыр ғой, типа, жас мәселесі үлкен маңызды деп. Әлемде 18 жасар жігіттер бар да, еркектер бар. И 35 жасар жас балалар бар. Былай айтқанда, адамның саны сезіміне байланысты деп санаймын. Жақсы. Жоқ, Бекет, мен түсінбеймін да, осындай пікірлерді қақтан тауып алады. Әлі жап жас әке бола алмайды, анау бола алмайды, мынау бола алмайды. Адам баласының ішінде не болып жатқанын сіздер білмейсіздер да. Сондықтан ондай пікір айтудың керегі жоқ мына жерде. Аринада мысалы жаңа айтып отыр. Біз Нояның ішінде не болып жатқанын білмейміз ғой, шындап келген кезде. Ол ара қатынаста қандай, отбасы құрған кезде қандай болады деген сияқты. Сондықтан ол әке бола ала ма, бола алмай ма, үйтіп артық айтқандарын. Бекет, менің айтқаным негізі, сендер білмейсіңдер Нояның қандай екенін. Негізі не жатқанын білмейсіңдер. Кетейінші, негізі дұрыс айтып отыр. Қайдан білесіңдер мен отбасыға дайынмын ба, дайын емеспін ба? Мен негізі өте көп қиыншылықты өттім осы соңғы 2 жылда. Талай 5-10 жылға кәдімгідей өстім. И тем более біздің кезінде батырлар 13 жаста семья құрған. Біздің батырларымыз. Бауса ханым, мен біреудің ішіне кіріп оланда екен деп айтып жатқан жоқ. Мен просто көз қарасымды айтып жатырмын. Біздің көз қарасымызға Ноян қандай қыдырып қалған, әлі де қыдырғысы келеді болашақта деген нәрсені мен по ситуацияға ғана көріп отқан нәрсемді айтып отырмын. Қайдан бір сұрақ қояйын, қашан көрдің мен қыдырғанымды? Көрі, историясы бәрі сол ғой. Қайда, жоқ, қайда қыдырдың? Даже посттарында бәрі сондай нәрсе ғой. Қандай нәрсе? Бұл сен қыдырмайтын деп сөйлемеші ма? Қыдырмайын. Жоқ, болды енді, мынандай бірде сұрақ қыдырмайын. Сен қазір қандай неде айтып отырсың? Қыдырған деген понятие растяжимо. Мысалы, қыдырған клубта қыдырады, ішеді, шегеді, сол қыдырған. Для меня қыдырған сол. Либо активный отдых деген тауға шығып, там нетворкинг, встреча, путешествие. Мен осыны қыдырғанға санаймын. Аха, енді қара. Жақсы, Ноян, қатысушылар, жалпы ол сізге айтқан, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, менің отбасылық өмірге біреудің баласын бағуға дайын-дайын емес екенімді қайдан білесіз деп. Бұл жандар да жартысы дайын деп жатыр, жартысы дайын емес деп жатыр. Сондықтан оны ешкім білмейді, енді міне өзінің әркім пікірін айтып жатыр. Біз шымылдықты ашамыз ба? Ашамыз. Жақсы, ендеше шымылдық ашылсын. Жанды тербешен, I do, baby. Қасымнан кетпешен, I love you, baby. Сөзіме тексенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Ошы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Ашылды Ноян, әсеріңіз, бөлісіңіз. Сымбатты өте жан. Рахмет. Өз жасына ұқсамайды, шынымен. Жас көрінеді, иә? Жас көрінеді, иә. Мен ассам, бұдан да жас көрінемін. Сіз үшін азуға дайынмын мен. Ноян,
сізді шын арықтауға дайымын деп жатыр. Негізі, сіз мүмкін көмектесесіз, сіз таңғы алтыда тұрасыз, тауға шыққанда бірге алып кетсеңіз болады мысалы. Спортпен айналысайық екіміз бірге. Ал, іздегенің алдыңнан деп осылай айтатын, Ноян. Я, негізі, сіз келіп отқаныңыз, рахмет көп-көп. Өте көп уверенсіз бар сізде, соны заметем. Өткен келіп тұрсыз, таңдап тұрсыз. Уверен келіп отырмын, ой, сізді ұнадып. Сонша үміткердің ішіне сіз таңдап келіп отырған. Қатысушылардың арасынан дейсіз, я? Гүлнар, енді айтыңызшы, мысалы, Ноянды таңдадыңыз, келдіңіз, өмірде көріп отырсыз қазір. Дәл өзіңіздің елестеткеніңіз дей ме, әлде бір басқаша ой болып? Одан да даже керемет. Сон өмірде мүлдем жақсы екен, әдемі. Я, Ноян, енді сіздердің айтылмаған әңгімелеріңіз болуы мүмкін. Мысалы, Ноян, негіз сіздің өзіңіздің отбасыңызды атанаңыз келін түсіріп деген сияқты, салт дәстүрмен той жасаймыз деген сияқты дүниелер бар ғой? Жоқ, ондай бар да, бірақ мен өзім анда кішкене европейский түрде жасағым келеді да, бірақ салт дәстүр бәрі болады біздің отбасыда. Бәрін ұстауынам, я. Болсаған болады ма? Енді мен әлеуметтік желіде көрген болатын, кеше ғана типа жұбайымен гендер бати жасап жатқанын көрдім да. Мен бұны түсініп отырған жоқпын қазір. Қалай келіп отыр, мен әлеуметтік желіде басқаша көрем да, жанялы болып қадым дей. Сол түсінбей отырмын. Гендер пати? Иә, осы әйел Гүлнараның гендер жоқ, тура осы. А, сіз негізі жаңа шымылдық ашылған таныдыңыз ба? Иә, таныдым ба, ұлсаған бұның гендер пати жасап отқанын көрдім әлеуметтік желіден. Ол қалай? Жоқ, ол әлеуметтік желіде жай образ болатын. Жоқ, енді ешқандай үйленген жоқпын. Былай айтсам, жай ғана қалжың ретінде салған. Қалжың ретінде екеуміз келісіп істелген видео. А ол жұбайыңыз деп тұрған қатысы жоқ, иә. Жұбайыңыз емес пе? Жұбайым емес ол. Бауырсақ, осы егер айтсам бола ма, негізі мына бекет айтпай тұрып. Негізі шариаға негізі жақсы-жақсы видеолар шығады екен. Маған да сондай видеолар шығып тұрады да негізі. Неден TikTok желісінен, басқа да желілерден. Бірақ кішкене мен байқауымша, сіз сондай бір жаңағы ол образ ғой, ау мынандай ғой деп жатсыз да, бірақ сол образды кішкене, сол ұстанымыңызды кішкене бір мәдениетсіздеу жүргізетін сияқты көрінесіз да маған әлеуметтік желіңізді ше. Ал біздің Ноянның кішкене бір өзін ұстауы, кішкене бір интеллигентті, бір сондай жігіттер ретінде көремін да, сондықтан бір сіз екеуміз жүріп атсақ, мен ондай образды вообще жасамаймын. Өзгеремін деп тұрсыз ба? Түсірмеймін да, иә. Айбек, сізге қалай көрінді? Оғаштау болып көрінді ме? Оғаштау болып көрінді, әрине. Маған енді ол жасыратын ештеңе жоқ, жаңа шымылдық жабық тұрғаннан кейін айтпадық қой, қазір шымылдық ашылғаннан кейін Ноянның өзі де танып та отқан жоқ сияқты негізінен. Ноян особо ешкім танымайтын сияқты ғой. Жоқ, енді Гүлнар, енді бірақ былай ғой, просто мен енді танып тұрмын да сырт көзден. Кішкене сондай маған көрінген видеолары, мен көрген видеолар кішкене өзімнің көзіме бір жат болып көрінді да. Жасына сәйкес келмейтіндей, енді ол образ ғой, бүйтетін неше түрлі образдарды көріп жатамыз ғой, бірақ кішкене сіздің жасыңызға негізге келмейтін видеолар болғандықтан мен айтып отырмын да, оны мәдениетсіздікке кішкене жатқызып отырмын. Қатты кетсем айып етпеңіз. Сондықтан сіздің мүмкін таңдауыңыз басқа адам болу керек пе, или болмаса түсінбеймін, я мен вообще. Жоқ, енді айтып отыр ғой, Гүлнар айтып отыр, енді Ноян үшін мен оның барлығын тастауға дайынмын, өзгеруге дайынмын деп отыр. Одан кейін енді бір бәріміз қолдасақ деп тұр да, оның ше бір қатты. Енді бір сұрақ қойсам бола, айтуымша Гүлнар енді тұрмыста болғанмын деп отыр ғой, ал сіз қалай қарайсыз? Бағана Балсақам сұрақ қойып кетті ғой, сіз ақ көйлек киіп той жасауға қалай қарайсыз өзіңіз? Айтсан. Мен қарсы емеспін. Өзім тойым болмаған, ақ көйлек кимегем ешқашан да. Жоқ, бауысы. Сондықтан енді алдағы уақытта мысалы той болып жатса, міндетті түрде дүркіретіп жасаған қалайсыз? Жоқ, бауысы ханым, жаңағы видео үшін сонда жігітті жалдап алған ба? Мен түсінбей отырмын бұл жерде. Балосахан, айта кетсем бола ма? Қатты маңызды болып тұр ма енді? Балосахан. Жоқ, Балосахан, мен бұл жерге шынайы үйленуге келетті адамдар. Бұл жерде кеше ғана гендер пати жасап жүріп, жігітім бар деп, бұл қайып үшін келген сияқты болды. Енді шариар айтып отыр ғой саған. Менің Instagram желісіме қай жерде ұстаған образым деп айтып отыр. Айбек жаңағы жат деп отыр. Сен гендер пай кішкене ят болады. Мен енді үлкен келіншек екен, енді кішкене құрметімізді білдіріп жаңағыда айта кетті, мен тұрмысқа шығып кетуге бір-бірімізді сүйіп күйіп келген жоқпын деді. Танысып көреміз, ары қарай көреміз деп. Ары қарай ят болады кішкене жігіттер. Құрметті көрермен, бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жоқ па? Және де тағы да үміткерлер кімді таңдады, бірге білетін боламыз. Жарнамадан оралдық, және де Ноян, шымылдық ашылды, үміткері Гүлнар.
Енді жаңа жас мәселесі жайында әңгіме қозғалып жатыр ғой. Гүлнар, өзіңізден сұрайық. Бұрын сіз айтып қалдыңыз, е? Өзімнен 10 жас кіші азаматпен кездескен кезім болған деп. Сіз сол кезде не себепті ажырап кеттіңіздер? Сол кезде мәселе неден туындаған еді? Білмеймін, мінезіміз жараспады екеуміз. Ал жас мәселесі болған жоқ па? Жас мәселесі мүлдем болған жоқ. Ол мәселе кедергі болған жоқ, сондықтан да Ноя мен де арада бір қарсы болды. Үйленуге сол кезде. Ол кісінің үйіндегілер қарсы болды. Жоқ, менің үйдегілер. Сіздің үйдегілеріңіз. Иә. Өйткені өте алыс жерде тұратын. Жайлауда сол үшін. Сол үшін де қарсы болды. Иә. Жақсы. Осы жерде мен айтайын дедім. Енді бір сөз айтқым келіп тұр да. Ырылдассың, қаппасың, бірақ менің артығын таппасың деген келіп тұр да. Мадам. Жоқ енді, маңадан бері шымылдық жабық тұрған соң енді үндеген жоқ, мештене деген жоқ менді. Бірақ та андай нәрсе айтқым келіп тұр да, жас мәселесі бар деген сияқты, Нояның талаптарын білем деген сияқты, уже осы күнге шейін жақсы танып қалдым деген сияқты да, менің ойымша ешқандай да жарасып тұрған жоқ, ештеңе де шықпайтын сияқты болып көрінеді. Жаңада шымылдық ашылғаннан кейін да, рекламада да Нояның түрін көріп жатырмыз ғой, то түрі деген солып кеткен да, кәдімгідей ше, мне кажется, екеуі бір-біріне жараспайды. Мына жақта сосын инстаграмдарда, енді басқа жақтарда айтып жатады ғой, енді жынды қыз деген сияқты да, бірақ мен артық жынды адам жоқ шығар деп ойлап тұрмын да. Балауса, Ақмарал, енді сен осы сөзіңмен өзіңді ұсын тұрсың ба Ноянға? Енді Ақмарал, бұны қалай түсінеміз? Ақмарал как-то принизить еткісі келіп отыр ғой, үміткерді осы сөзімен, соны түсінбедім. Жалпы енді бүгін ғана келіп қызғанып отырған шығар. Бәлкім қызғанып отырған шығар дейді Ақмарал. Не дейді? Қызғаныш па деп түсініп жатыр. Қызғаныш бар шығарсың. Жоқ, ешқандай да қызғаныш ештеңе емес. Просто мен айтқым келген по факту нәрсе ғой енді. Нояның вкусы басқаша екенін ол ясное дело деп ойлаймын. Осы жерде бәрі де біліп отырған сияқты сол нәрсені ше. Жаңағыдай үміткер түсіріп отыр дейтін нәрсе емес. Мен конкретно по факту нәрсемді айтып отырмын. Осы сөзімде қалам болды, все. Ақмарал, қазір сен осы сөзіңмен ана нақыл мақалыңмен как будто өзіңді ұсынып отқан сияқты болып көрініп отырсың қазір ше. Менің артым тапқан жоқпын. Егер маған Ноян ұнайтын болса, егер мен онымен қайтадан қосылғым келетін болса, бүйтіп ақ өзіме қайтып қайтара алатын едім. Енді мен Ақмаралға айтып кетсем бола ма? Ақмарал енді түсіріп отқан жоқпын деп тұр ғой. Бағана сен мақтап кеттің, иә? Отырған кезде шымылдық жапқан кезде неге 200-ді болып отырсың Ақмарал? 200-ді емес, шымылдық ашылмай тұрғанға шейін. Неге, тоқта, неге? Потому что сен отырған кезде күшті жарасып тұр, жақсы үміткер келіп жатыр, бір қолдай жүрейік дедің да, қазір бір жарнамаға барып келдік, одан кетті тіке. Жоқ, екеуі жараспайды, негізі менен артық таппайсың. Мен саған былай айтайыншы, Ноян сенен де артық табады. Тапқанын көріп отырмыз енді. Мына жерде мынандай нәрсе да. Манағыда енді неге қолдап кеттің енді қазір не просто да мен ойладым Ноянды бұл кісіні таниды деген сияқты ойладым да басында үндеген жоқпын солай барлығы негатив жағынан айтып кеткендіктен солай өзім пікірімді белгіледім 200 болса мен 200 болайын өзім білемін ғой не айтсам не болсам да танитындай бір айтып жіберейінші танитындай бір известный адам мен танымаймын мысалы жоқ айтып отырсың ғой Алишер қайдан таниды жоқ таниды деп ойладым дедім сөздің мән мағынасын түсініп алшы Ноян Жоқ, Баласа ханым, енді Ақмаралды білмеймін, неғып сонша бүйтіп бөксіп талаптарына сай емес бірдеңе. Сен де талаптарында болған жоқсың ғой? Есе сен талаптарында болатын болсаң, сендер әлі күнге дейін жүретіндер жалпы дұрыс па? Басында мен оның талабында болмасам, егер ол маған келмес еді, иә? Бірақ та енді осы жерде көрген көздер соқыр емес шығар деп ойлаймын. Картерас Ноянның өзі маған қасымнан шықпайтыны бар, қасыма отырып алатыны бар, иә? Например, да? Қайта-қайта прикол ұстап, түртіп кетіп, әйтеу жаңа да өзі бүйтіп қояды да маған. Мен саған бір блок энергетика алып беремін, сен менімен жүрші дейді маған. Сөйтіп айтып отырған адам ғой негізінде қарап тұрсаң да так что өйтіп не істемей ақ қойыңдар жоқ дұрыс қой енді басында сен әзіл қалжыңға алда айналдырмайықшы иә үміткер Гүлнар келіп отыр ыңғайсыз болып қалар Алишер не айтайын дедіңіз сол жаңағы ма жоқ сол жалпы енді басында таныған жоқ қой танығаннан кейін таныстық тоқтатты болды жақсы енді Ноян үміткеріңіз айтып жатыр таңертең алтыда тұрып спортпен шұғылданып бірге ілесемін бір ойымыздан бір жерден шығып әңгімеміз жарасса болғаны деп күшті күшті өте сіз қалай қарайсыз жақсы қараймын адам негізі таныстық жалғаса ма ендеше таныстық иә жалғасады иә ендеше сіздерді сырласу бөлмесінен шығарып салайық сол жерге барып чемпион шай ішіп тәтті әңгімелеріңізді айтып қайтыңыздар иә ең бастысы махаббат жасқа қарамайды ғой шын мәнісінде кейде кіммен кімнің жарасып кететінін байқамай жатамыз сондықтан
енді қатысушылар әзілге айналдырмаңыздар, ол жерде шынымен де бір қарым-қатынас пайда болса, біз тек қана қуанамыз.